Тянь-шанның басында отырып әулие болу оңай, базарда жүріп әулие болып қалу қиын. Сен бірінші айтқанда мен сендім, екінші рет айтқанда күмәндана бастадым. Қайда айта бергеніңде өтірік екенін түсіндім. Жақсы кітапты бірінші рет оқығаның жаңа дос тапқаның, екінші қайтара оқығаның ескі досыңмен кездескенің. Жолдан қателессең, кейін қайтарсың. Сөзден қателессең, артқа жол жоқ. Достардың ортасында қара суда балдай. Алып өзен дыбысын шығармайды, ақылды адам дауысын көтермейді. Ағаш отырғызатын ең жақсы уақыт 20 жыл бұрын болды. Келесі жақсы уақыт қазіргі сәт. 1000 жыл көлеңке болғанша бір күн адам бол. Жымиюды білмейтін адам саудамен айналыспайды. Күлкіге толы лашық күңіренген сарайдан артық. Бір адам айтқан өтірік 100 адам үшін ақиқат. Созылмалы ауруға шалдыққан адам дәрігерге айналады. Бақытсыздық өзің ашқан есіктен кіреді. Желдің бағытын білетін адам одан қорғанатын қамал емес, жел диірменін салады. Императордың қандай адам екенін айналасындағы бишілерден таны. Алыс жолда жеңіл жүк болмайды. Достық бір жағдайдан емес, бар жағдайдан көрінуі тиіс. Гүлдің үнемі құлпырып тұрмайтыны секілді адам үнемі бақытты болмайды. Кешеден алыс, ертеңнен жақын ештеңе жоқ. Отты іздесең, түтінімен бірге табасың. Ақиқатты іздесең, өтірігімен бірге табасың. Әр нәрсе екі жартыдан тұрады. Бірінсіз, екіншісі жоқ. Шешім қабылдап болып ойланғанша, ойланып шешім қабылда. Жаман адамның досы болғанша, жақсы адамның жауы болған артық. Қарапайым болмай, ұлы болу мүмкін емес. Биікке көтерілгісі келетін адам баспалдақ жасап шығады. Ғашық жандар бір-біріне қол мен көздей көмек көрсету керек. Өйткені қол ауырғанда көз жыласа, көз жылағанда қол көз жасын сүртеді. Алыс жолдың өзі жақыннан басталады. Төсекте жатып ешкім сүрінбейді. Тоңған адамды бір жылы сөз жылыта алады. Ақымақтар мен исуастарға жол бере салу керек. Біреуден күдіктенер алдында 7 рет тексер. Қолыңнан келгеніңнің бәрін жаса, ал қалғанын тағдырға қалдыр. Қағаздың суға батып, тастың жүзіп жүретін кездері болады. Салқын шай мен күрішке шыдағанмен, салқын сөз бен көзқарасқа шыдау қиын. 10 жасыңда керемет, 20 жасыңда данышпан, ал 30-дан кейін қарапайым адам боласың. Білмегеніңді сұрасаң, 1 минут қана ұяласың, ал сұрамасаң, өмір бойы ұялып жүресің. Бұтақтың суретін салу үшін желдің сыбдырын есту керек.